Мұқағали Мақатаев қатын деген сөздің мағынасын қалай түсіндіріп берген? Бұл туралы білгіңіз келсе, тыңдай отырыңыз. Бірде Мұқағали қатты қызу көшеде такси ұстап тұрса, қасына бір таксист келіп тоқтайды. Сонда Мұқағали: шопыр бала, машинаңда орын бар ма отырғанға десе, рульде отырған сол кездегі ең алғашқы таксист әйел адам екен. Әйел: мен саған бала емеспін депті. Сонда Мұқағали тағы да: шопыр қыз, онда мені машинеңе отырғыз депті. Әйел тағы да: мен саған қыз емеспін депті. Мұқағали әйелдің бетіне қарап: шопыр қатын, машинеңде орын бар ма отыратын депті. Ашуға булыққан әйел: немене, келіншек десең тіліңе шара шыға ма? Қатын деп қалқылдамай десе, Мұқағали: әй қалқам, қатын деген сөздің түп төркінін түсінбеген жан екенсің. Қатын деген қасиетті 5 әріптен құралған. Қ дегенім қадірлім, А дегенім ардақтым, Т дегенім тынысым, Ү дегенім ырысым, Н дегенім намысым деп жауап қайтарған екен. Сонда әйел: отырыңыз аға, ендігі жерде қатын болып жүре берейік деп жауап берген екен.